Елу жылдан бері туған анасын іздеген көкшетаулық Гүлнәр Мұстафинаны Ресейдің Жлиминия хабары шақырып жатыр. Ол 16 жасында өзінің асыранды бала екенін білген. Содан бері туған анасын табу үшін табанынан таусылып, іздеу салған. Узнала, когда мне было 16 лет. 16 жасымда мені асырап алғанын, туған анамның орыс, әкемнің қазақ екенін білдім. Әкем 1967-1969 жылдары Калужская облысында әскерде болғанда менің анаммен танысып отау құрған. Кейін анамды Қазақстанға алып келген. Анамның аты Муханова Татьяна Филипповна, 1951 жылғы. Қазаққа келін болып, жібекте бесімін қазақшалаған Татьяна 1970 жылы қызын дүниеге әкелгеннен кейін еліне қайта кеткен. Содан кейін Гүлнәрді туған әкесі Базарбайдың әпкесі Бибіжамал бауырына басқан. Ұзақ жыл асырап алған анасының көңіліне қаяу түсіргісі келмеген ол, туған анасын іздеуге батпаған. Когда я узнала в 16 лет, я не хотела. 1998 жылы мені тәрбиелеген анам дүниеден өтті. Ол мені жақсы өсірді, тұрмысқа берді. Ол кісінің көзі тірісінде туған анамды іздеп ренжіткім келмеді. Тек ол кісі қайтқан соң алғаш рет 2003 жылы Жлиминия хабарына хат жаздым. Үш айдан кейін мені Мәскеуге шақыртты. Бірақ ол кезде тұрмыстық жағдайыма байланысты бара алмадым. Олар да әлі іздестіріп жатырмыз деді. 2014 жылы Гүлнәрдің қолына туған әкесінің әскери билеті түседі. Онда ата-анасының Калужская облысының Перемышльский ауданда некелескені жазылған. Бұл нақты ақпарат нәтиже берер деп, Жлиминия хабарына тағы да хат жолдайды. Бірақ еш хабар ошар болмаған. Бейл интернеттен іздеу салған кезде анасының екінші рет тұрмыс құрып, тегін Шабакова деп ауыстырғанын білген. Алайда нақты мекен жайын таба алмапты. Заходила в интернет. Интернеттен де іздестірдім, мүмкін ол мені іздеген шығар деп, бірақ ол іздемеді. Мен оған ренжімеймін, тек бір көрсем деймін. Бірінші желтоқсан күні күтпеген жерден Жлиминия хабарының редакторы Наталья хабарласты. Бізге келіңіз деді, мен келістім, бірақ карантинге байланысты шегара жабылып мен бара алмадым. Алдағы аптада Жлиминия хабарының өкілдері Гүлнәрдің үйіне келмек. Әзірге іздеудің нақты нәтижелерін бағдарлама ұжымы ашып айтпаған көрінеді. Ал Гүлнәр 50 жылдан соң анасымен қауышарына кәміл сенеді. Айсәуле Сезбек, Данияр Жұмағұлов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.